ренжісіп қаламыз кейбір кезде, ұрысып қаламыз кейбір кезде, бірақ біздің бір жақсы қасиетіміз деп ойлаймын. Кейбір отбасылар мысалы бір-бірімен ұрысып қалса, ренжісіп қалса, бір 5-6 күн сөйлеспей тамағын бермей қояды, болмаса жаңағы анау мінезін көрсетіп бір-бірімен жаңағы күйеуінен кетіп қалады бір 2-3 күн. Қонбай қояды. Ондай бізде жоқ. Бізде проблема болды ма, бір шамалы түсініспек болды ма, бірден сол жерде отырамыз да, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деп шешеміз да, енді ондай проблема келмейміз деп, сөйтіп қол алысып, сөйтіп бірден шешіп тастаймыз оны. Біздің екеуміздің тіпті мынау келіспей қалғанымызды үйдегілер де байқамай қалады ғой кейбір кездері. Ата енемде бірге тұрып жатамыз, бірақ ешқашан олар біздің ұрысқанымызды естіген емес. Осы уақытқа дейін біз бірге тұрамыз ғой, 13 жыл болды. Бұл маған көңілі толмай жүрсе, үндемей қалады маған. Жаңағы енді жұмыс басты болғаннан кейін кейбір кездері үй көрмей кететін кездерім болады, оны мойындаймын енді. Тіпті тапсырыстар көбейіп кеткен кездері үй көрмей кететін кездерім де маған ренжіп қалады, үндемей қалады. Сосын өзім жақындаймын, не болды? Сосын біразға дейін айтпай отырады, одан кейін барып айтады. Сосын мен енді көп уақыттары жаңағы бір-бірімізге енді бір жаңағы мәселе деп айтамыз ғой, енді сол мәселені шешуге енді бір-бірімізге уәде береміз, көбіне енді көп адамдарда шешілмей жататын сол уәде бергеннен кейін сол уәдесіне тұрмай жатады ғой, орындамай жатады. Соған енді барынша орындауға тырысамыз.